Барлықтарыңа сәлем! Менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін міне маған посылка келді. Қыркүйек айы, яғни оқу жылы басталып келе жатқандықтан, міне, ақ кофтаға тапсырыс берген едім. 30 күннен кейін міне келіп тұр. Размер XXL, яғни 48-размерге мен осы XXL алдым. Негізі М размер болу керек, бірақ дегенмен де өте жақсы, дәл келді. Материалы, міне, көріп тұрыңыздар, жазға арналған материал. Ішінен бірдеңе кимесе, көрініп тұрады да, свечивает, яғни ілгекпен жүзі бар және де жағасында бисері бар. Жиырып қоюыңызға да болады или тағуға да болады. Тігісі өте жақсы, мұқият. Міне, барлықтары тігіс көріп тұрғаныңыздай. Ақ цветінен басқа қара цветі бар, көк цветі бар, сары, қызыл цветі бар. Тағы да басқа өте ұнағандықтан, мен тағы да басқа түстеріне заказ бергім келіп тұр. Менің алған кездегі ценасы 4 доллар болды, яғни біздің бойынша, теңге бойынша 1300 теңге. Доллар өскеніне байланысты енді қымбаттау болуы мүмкін, бірақ дегенмен де магазиннің ценасымен қарағанда бұл өте арзан деуге де болады. Сол себепті егер алам десеңіздер, ссылканы астына қалдырамын. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар және тағы да басқа видеолар болады. Сау болыңыздар, достар!